Тарих ағай. Сәлем, сәлем, достар. Қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздерге айтып беретін тақырым Әбу Насыр Мұхаммед ибн Мұхаммед Тархан ибн Узлақ әл-Фараби ат-Түрки. Негізі әрең жаттадым бар ғой. Жалпы айтқанда, өзімізше айтқанда, бүгінгі тақырымымыз Әбу Насыр әл-Фараби туралы болады. Әл-Фараби негізі кім дегендерге айтарым, ол әлемге әйгілі ойшыл, философ, социолог, математик, физик, астроном, ботаника, лингвистика, логика, музыка зерттеушісі, ал ең бастысы ол қазақ даласынан шыққан ұлы данышпан. Ғалымдар әл-Фарабидің жастық шағы туралы деректердің аздығынан онша көп жаза қоймаған балалық шағын. Зерттеушілер ұлы ғалымның өмірбаяны туралы 50-ден асқан шағынан бастап жаза бастаған. Өйткені осы жастан бастап оның ғылым жолындағы қызу ізденістері мен ұзақ сапарлары басталған болатын. Әл-Фараби Бағдат шаһарында логика, математика ғылымдарын терең зерттеп, араб тілін игереді. Ойын-сауықтан алыс болады. Тұрмысына жетерлік аз дүниеге қанағат етіп, уақытының барлығын ғылым жолына арнайтын. Ол алдыңғы толқындағы даналардың ізін қуған. Данышпан, философ, сондай-ақ ол медицина ғылымында толық меңгерген екен. Құрметті достар, сіздер білесіздер ме? Әл-Фараби ең алғашқы Бағдат қаласына келген кезде бағбан болып қызмет атқарған екен. Тұрмысының нашарлығына қарамастан, қолындағы бар қаражатын кітап сатып алуға жұмсап, күні-түні ғылыммен айналысты. Қарап тұрсаңыз, нағыз қазіргі жастарға өнеге алатын іс-әрекет деп білемін. Құрметті достар, сенесіздер ме, әл-Фараби даже музыкалық аспапқа дейін ойлап тапқан екен. Әл-Фарабидің шығармаларына келетін болсақ, олардың көбісі біздің заманымызға дейін жете қоймаған. Әл-Фараби ғылымдарды мынандай басты екі бөлімге бөлген. Біріншісі теориялық ғылымдар. Бұл топқа жаратылыстану ғылымдары мен метафизиканы енгізген. Екіншісі практикалық ғылымдар. Бұл топқа этика сияқты ғылымдарды жатқызған екен. Данышпан бұл пікірін Ихса әл-Улум ғылымдардың пасификациясы атты еңбегінде келтірген. Аталмыш еңбегінде ғұлама оқырмандарды әрбір ғылым саласының қыр-сырымен таныстыруға тырысқан екен. Еуропалық шығыстанушылар мен тарихшылардың пайымдауынша әл-Фараби сондай-ақ шығыс философиясының да негізін қалаушы. Ғұламаның пікірлерінің құндылығы сонда, ол философиялық ой толғаныстарын ежелгі грек философтары Аристотель болсын, Платондардың пікірлері негіздерінде өрбіте отырып, сол пікірлерді ислами негіздерге орайластырылған екен. Әл-Фарабидің Ара-у әл-Мәдениет әл-Фадила ізгі қаланың пікірлері атты кітабы бар. Бұл еңбекте әл-Фараби ізгі қала деп идеалды билік жүйесін атайды. Ондағы әл-Фарабидің ойы бойынша қала тұрғындары бақытты өмір сүру керек. Барлық керек жарағы болу керек дейді. Бұның барлығын ғылым жолдарымен дәлелдеген екен осы кітабында. Бір сөзбен айтқанда, қазіргіше айтқанда әл-Фараби қазір өмір сүрсе осы заманымызда жақсы басшы менеджер болар еді. Жалпы әл-Фараби жоғарыда айтылғандай, философ, социолог, математик, физик, астроном, ботаника, лингвистика, логика тағы да басқа музыка сияқты бағыттардың барлығынан да бірнеше ғылыми еңбектер жазған екен. Осының арқасында ол ғылымның екінші атасы деген атақ алды.